Акылды қала жобасының бастауында тұңғыш президент тұр. Бүгінде цифрлық даму, инновациялар мен аэрожарғыш өнеркәсібі министрлігі ақылды қалалардың халықаралық тәжірибесін зерттеп-зерделеген. Нәтижесінде Smart City тұжырымдамасы әзірленді. Оның 100 көрсеткіші анықталды. Цифрлы Қазақстан мемлекеті бағдарламасы аясында Ақмола облысында Smart City эталонды стандартына сәйкес 11 түрлі салада жұмыс жүргізілуде. Мәселен, білім беру жүйесінде цифрландыру бойынша 7 бағыт толық жүзеге асырылған. Оқу орындары компьютерлік техникамен 100% қамтылған. Барлық мектептер ұлттық білім беру мәліметтер базасымен жабдықталған. Күнделік және білім ленд ақпараттық жүйесі орта арнаулы және кәсіптік білім беру мекемелеріне Smart Nation оқу процесінің бағдарламасы 100% енгізілген. Өңірдің 15 мыңнан астам педагогы цифрлық білім беру ресурстарын қолданады. Алайда коронавирус індеті тараған мезгілде қашықтан білім беру барысында цифрлық жүйе сынға ұшырады. Аталмыш кемшіліктер алдағы 1-90 орын алмас үшін білім беру басқармасы бүгіннен қамдануда. Биылғы жылы облыстық бюджеттен 600 миллион теңге қаражат бөлінген болатын. Соған бүгінгі таңда 1400-тей компьютерлық алынды облыс бойынша. 1-ші 42-ке дейін 342 компьютерлық техника алу жоспарланып отыр. Және де мынау үкімет тарапынан биылғы жылы біздің енді жоспар бойынша қазіргі таңда 23042 компьютерлық техникаға республикалық бюджеттен 3,5 миллиардтай қаржы бөліну қарастыру сұрағы шешіліп жатыр қазіргі таңда. Сонымен қатар сонда мынау қашықтан оқыту кезінде біз биылғы жылы 305 мектеп қашықтан оқытуға 1-ші 42-ден бастап көшкен кезде барлық оқушыларды компьютермен қамтамасыз етуге мүмкіншілік туады. Әлеуметтік жағдайы төмен жанұялардан жетім балалар жаңағы соларға арналып бірінші соларды қамтамасыз ету, сосын жаңағы интернет желісі қосылмаған үйлі балалар болатын болса, оларға жаңа флеш-карта бюджеттің әрбір аудан өздері сол флеш-карталарды сатып алып, интернет желісіне қосу процестерін ұйымдастырып жатыр қазіргі таңда. Сонымен қатар мектеп оқушыларының әлеуметтік төлемдері де енді цифрландырылады. Ол үшін ID әлеуметтік картасын енгізу туралы пилоттық жоба іске асырылмақ. В рамках реализации цифровизации. Өңірді цифрландыру жүйесін жүзеге асыру бағытында жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында ID әлеуметтік картасын енгізу туралы облыс әкімінің орынбасары шешім қабылдады. Және қала әкімі мен Қазпошта акционерлік қоғамы меморандумға қол қойды. Қазіргі уақытта екі пилоттық жоба іске қосылуда. Ол үшін екі мектеп таңдалып алынды. Олар Сарыарқа шағын ауданындағы IT мектеп және нөмірі 5-ші көпсалалы таңдау гимназиясы. Мектептерге турникеттер орнатылып, аталмыш мектептердің 2000-ға жуық оқушысына карта тегін беріледі. Бұл картамен ең бірінші оқушының мектепке кіріп шығуы жүзеге асады. Сондай-ақ асханада тамақтану жүйесі де енгізіледі. Кейін дәріханадан жеңілдікпен дәрі сатып алу мүмкіндігі іске асады. Кейін ата-аналар осы карталарға онлайн қаражат аударып, балалар емін еркін қолдана алады. Әлеуметтік жеңілдік жасалатын оқушылар тамақтанғанда, автобуспен жүргенде де аталмыш картамен төлем жасай алады. ID әлеуметтік картасы тамыз айының соңында жүзеге асырылады деп жоспарланып отыр. Денсаулық сақтау саласы бойынша компьютермен жабдықтау 100% іске асырылған. Ғаламтор желісіне 38 медициналық ұйым қосылған. Телемедицина мен медициналық зертхананы енгізу үшін 217 онлайн кеңес және 306 виртуалды консилиум жүргізілген. Кешенді медициналық жүйеге 33 мемлекеттік және 23 жекеменшік медициналық ұйым тіркелген. Сондай-ақ облыс бойынша 760 мың науқастың электронды денсаулық паспорты жасалуда. Тұрғындар электронды жүйе арқылы медициналық қызмет қабылдай алады. Нәтижесінде қабылдауға кезек азайған. На сегодняшний день в рамках цифровизации. Бүгінгі күні денсаулық саласын цифрландыру жүйесі бойынша жұмыстар ұтымды ұйымдастырылып жатыр. Бұл тек мемлекеттік мекемелерге ғана қатысты емес, жекеменшік медициналық ұйымдар да ақпараттандырудан кенде емес. Барлық медициналық ұйымдар Дамумет бірыңғай жүйесіне тіркелген. Дамуметтің мобильді қосымшасы да қолданысқа енгізілген. Аталмыш бағдарламаға аймақ тұрғындарының 40%-ке жуығы тіркелген. Бір қызығы, Шалғай ауылдық елді мекендердің тұрғындары да бұл тарапта өте белсенді. Олар үшін өте ыңғайлы. Сондай-ақ онлайн медицина кеңес жүйесінде енгіздік. Аталмыш кеңес бүгінге дейін 3000-нан астам азаматқа көрсетілген. Бұл электронды байланыс, әсіресе инфекцияның ушығып тұрған сәтінде науқаспен байланысқа түспес үшін өте сәтті қолданылады. Науқастардың электронды картасы 100% қамтылған. Осы жерде электронды бірыңғай базада аймақтың барлық медициналық қызметі бақылауға алынған және тұрғындардың сұрағына шұғыл жауап беретін колл-орталық ашылды.
Өңірдің әлеуметтік қолдау саласы да цифрландыру жүйесіне оңтайлы енгізілген. Мәселен, мүгедек жандарды әлеуметтік қорғау порталында мүгедектер үшін 1707 нысан белгіленген. Жұмыспен қамтудың электронды биржасы еңбек.кз портал арқылы жүзеге асырылады. Аталмыш портал аймақтың 19 жұмыспен қамту орталығына енгізілген. Бүгінде еңбек.кз порталын 2800 адам қолданған. Бұл жоспарланған көрсеткіштің 18%-ын құрайды. Сондай-ақ аймақ тұрғындарының компьютерлік сауаттылығын арттыру көрсеткіші жылдан жылға артуда. Ағымдағы жылы 46,000 азамат жұмыспен қамту орталығында компьютерлік білімін арттырған. Ал отбасының әлеуметтік картасы бағыты бойынша е-халы бағдарламасы арқылы электронды әлеуметтік қызмет көрсету оң нәтиже беріп келеді. Бүгінде аймақ бойынша тұрмыстық жағдай төмен статусына ие отбасылар саны 100,000-ға жуықтаған. В рамках реализации «Умный город». Ақылды қала жобасын жүзеге асыру бағытында азаматтардың цифрлық әлеуметтік картасы іске асырылуда. Е-халық ақпараттық жүйесінің аясында орындалады. Ол жерге аймақтағы барлық отбасылар жайлы мәлімет тіркеледі. Аталмыш электронды жүйе отбасыларды автоматты түрде тұрмыстық жағдайы төмен, дағдарысқа ұшыраған, қанағаттанарлық жағдайдағы, қиын жағдайдағы деген санаттарға жіктейді. Яғни осындай ахуалдағы отбасыларға мемлекеттік органға келудің қажеті жоқ. Олар жайлы ақпаратты жауапты мекеме өзі қала алады. Ақылды қала эталондық сипаттамасына сәйкес қаланы цифрландыру жүйесімен басқару бағытында бірталай іс атқарылуда. Қала қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында 1818 бейнебақылау камерасы орнатылған, оның 408-і жедел басқару орталығына қосылған. Қауіпсіз аула жобасы аясында 1410 бейнебақылау камерасы Көкшетау, Степногор, Шишинск қалаларында іске қосылған. Биыл тағы да 25 бейнекамера мен 10 автоураган интеллектуалды жүйесін іске қосу жоспарланып отыр. Облыс орталығындағы қоғамдық көліктер қозғалысы цифрландыру жүйесіне қосылған. Көкшетау қаласының 255 автобусы, Шишинск қаласындағы 69 автобусқа GPS трекерлер орнатылған. Ақылды қала жүйесі бойынша бағаланатын шкаланың бірі тұрғын үй коммуналдық қызмет жүйесіне цифрландыру. Өкінішке орай облыста осы бағыт бойынша жұмыс ақсап тұр. Тұрғын үйлерде коммуналдық жүйені қашықтан басқаратын есептегіш машинкалармен қамтамасыз ету аясында жоспарланған 5070 құралдың бүгінде 1723-і ғана орнатылған. Аймақтағы 590 ауылдық елді мекеннің 481-іне ғаламтор желісі тартылған, 109 ауылға интернет қосылмаған. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев өткізген аппарат кеңесінің отырысында аймақта цифрландыру жүйесі жан-жақты талқыланды. Из 17 городов 5. Еліміздегі 17 қаланың 5-і цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасына енді. Ақылды қалалар жүйесінің негізгі 3 бағыты анықталды. Бұл алдымен қала тұрғындарына қауіпсіздік жағдайын жасау, екінші қалалық инфрақұрылыс жүйесін тиімді басқару және қазақстандық қалалардың бәсекеге қабілеттілігін арттыру. Степногорск қаласында да енді рейтинг бойынша ақылды қалаға қойылатын талаптарға сәйкес бағаланады. Ақылды қала атануы тиіс елді мекендер саны бүгінде республика бойынша 17-ден 86-ға жеткен. Бағалау әдістемесі де өзгерген. Мәселен, денсаулық сақтау жүйесі бойынша даму мен электронды қосымшасын өңір тұрғындарының 40% ғана қолданады. Ал дәріханалар жүйесі әлі цифрландырылмаған. Бұл олқылықтар індеттің ұшыққан кезінде қатты байқалды. Білім беру жүйесі өткен 4-90-да қашықтан оқыту жүйесіне бірқатар қиындықтарға ұшырағаны жасырын емес. Осыған орай Ермек Боранбайұлы білім басқармасына алдағы 1-90-да мұндай кемшілікке жол бермеуді жүктеді. Смарт-сити жүйесі бойынша тұрғын коммуналдық шаруашылық саласы қатты ақсап тұрған мәлімдеді Смарт Ақмола мекемесінің жетекшісі баяндамасының соңында. Облыс әкімінің орынбасары Мәлғаждар Тәткеев те өз тарапынан Смарт Ақмола мекемесінің өңірді цифрландыру бағытындағы жұмысына егжей-тегжей талдау жасағанын айтып, мекеме тарапынан кеткен кемшілікті жіпке тізіп берді. Смарт Ақмола, что он сделал для цифровизации Ақмолинской области? Смарт Ақмола мекемесінің өзі өңірді цифрландыру бағытында не істеп жатқанын айтпай кетті. 3 жыл ішінде мекеменің жұмысына 1 миллиард 200 миллион теңге жұмсалған. Мәселен, карантин кезінде Смарт Ақмоланың міндетіне кіретін жұмыстарды біз өзіміз жасауға мәжбүр болдық. Нәтижесінде ахуалдық орталықты Корона Стоп сайтында өзіміз жасадық. Мен өзім логин мен паролін сұрап алып, өңірдің ақпараттық сараптамалық жүйесіне көрдім. Ақпараттар жаңартылмаған, сапасы төмен. Ермек Маржықпаев коронавирус індетімен күрес кезінде смарт жүйесінің кемшін тұсы анық көрінгенін айтып сынады. Цифрландыру жүйесін ретке келтіруге 2 ай мерзім берді. Енді басқарма жетекшілері өз саласындағы смарт жүйе бойынша есеп беретін болады.
Орынбасарыммен қаламен аудан әкімдері басқарма жетекшілері Смарт Ақмола мекемесімен бірлесе Смарт Сити ақылды қалалар эталонын қалыптастыру бағытында жұмыстарын жалғастыру тиіс. Ақпараттар қауіпсіздігін сақтау, электронды үкіметке бірыңғай талап қоюды іске асыру, әлеуметтік желілерді сүзгіден өткізіп, халықтың өтініш тілегіне құлақ түру. Смарт Ақмола мекемесі арнайы өңірлік жұмыс тобын құруы қажет. Әр басқарма жетекшісі өз бағытындағы цифрландыру жүйесін дамытуы тиіс. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев цифрлық Қазақстан мемлекеті бағдарламасын қайта қарап шығуды тапсырды. Цифрлық даму, инновациялар мен аэрожарғыш өнеркәсібі министрлігіне ақылды қалалар эталонына қойылатын талаптарды дамытуды жүктеді. Біздің аймақтың қалалары аталмыш талаптар қаншалықты лайықты екенін зерттеушілер еншісінде, десе де қаланың дамуына цифрландыру жүйесі ықпал етері анық. Сондықтан заманауи технологияларды күнделікті өмірге енгізе берген абзал.